Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу осымен 10-ші рет өткізілді. Сынақ көрсеткіші былтырғымен салыстырғанда жоғары, дейді білім және ғылым министрлігінің өкілдері. Биыл жоғары білімді мамандарды дайындауға 35053 грант бөлініпті. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 738 орынға артық екен. Ұлттық бірыңғай тестілеуден 80 балл жинаған алматылық Айдостың да грантқа түсуден үміті зор. Алайда қаржыгер мамандығына тапсырушылар саны көп, дейді ол. Сол себепті ақылы түрде оқуға тура келуі мүмкін. Пришел в этот вуз. Мен бұл оқу орнына келіп, қаржер мамандығын таңдадым. Кейін магистратура оқысам деймін. Бағымызды сынап көреміз енді. Грантқа түссем жақсы болар еді. Жоғары оқу орындары қауымдастығы төрағасы Рахман Алшановтың айтуынша, түлектер әлі күнге дейін заңгер, экономист, есепші мамандықтарына қызығушылық танытады. Алайда қазіргі нарықта техникалық мамандық иелері жетіспейді. Десе де соңғы кезде түлектердің технологиялық, техникалық оқу орындарына қызығушылығы артқан. Тіпті жоғары оқу орны деп ұмытылмай, колледж, училищелерге тапсырушылар қатары да өсіпті. Ең бастысы адаспай, өз мамандығын тауып, өз ісінің маманы атану, дейді ол. Ешкімге жол жабылмайды. Бүгін ентердің бірыңғай ұлттың тест өтпедің ба, бал жинамадың ба, өмір бітті деп айтуға болмайды. Қиын болды ма, басқа жұмыс істеңдер, колледжге барсын, болмаса училище бітірсін, бір білім алып, мамандық алып жұмыс істесін. Білімді маман қай жерге де қажет. Мақсат диплом алу емес, білім алу болу керек. Сол себепті елімізде білім сапасын арттыру үшін бір қатар шаралар жасауда. Соның бірі жоғары оқу орындарын оңтайландыру, яғни сапасы сын көтермейтін жеке оқу орындарын қысқарту, немесе біріктіру, кей жағдайда училищеге айналдыру. Жалпы қазір елімізде 132 жоғары оқу орны бар. Жуырда оның саны 128-ге қысқарады. Бізде нарық экономикада кәсіпорындар, жұмыс берушілер оларды талап етеді. Бізге жақсы маман керек деп. Вот кім береді? 99% біздің жоғары оқумен орта нелер беріп жатыр, орта техник, колледждер беріп жатыр. Соған байланысты соңғы жылдары осыған көп көңіл бөліп жатыр сапаға. Айта кетейік, биыл елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу сынағын 91 мың түлек тапсырған. Оның 26 мыңы ең төменгі ұпай межесінен өте алмапты. Алайда 50 балл жинай алмағандар университеттерде оқи алмағанмен колледж училищелерде ақылы түрде білім ала алады. Әли Алмаутова, Ялкунжан Әшімжанов, Әсет Қондақбаев, Алматы телеарнасы.